Армысыздар, құрметтелі көрермендер. Бүгін біз ұлт пен рух бағдарламасының кезекті хабарында әдебиет, өнер туралы әңгіме қозғайтын боламыз. Бүгінгі қонағымыз ақын, Дарын жастар сыйлығының лауреаты, Қазақстан жазушылар одағы Алматы облыстық филиалының директоры Ерлан Жүніс. Студияда Ахмет Кендірбекұлы. Арнамызға қош келдіңіз, Ерлан. Рахмет. Көңіліңіз қалай? Жақсы, өте жақсы. Енді бірден сұрағымызға көшейік, өйткені әдебиеттің, жалпы облыстық әдебиеттің алдында тұрған мәселелер өте көп. Алда уақытта да көп болатын тәрізді. Сондықтан оны басын ұйымдастыратын, басын шоғырландыратын бүкіл әдебиет шығауын бір ұйым керек еді. Ол ұйым міне Қазақстан жазушылар одағының облыстық филиалы ашылды. Бұл облыстық филиал шынын айтқанда біздің рухани ордамыз ғой. Бірақ бұл да бұрын болған. Әдетте бұл Алматыдан басқарылатын. Алматыдан тағайындалатын. Ол кісілер бізге келмейтін бұл жаққа. Міне бірінші рет, тұңғыш рет деп айтсам болады. Бүкіл облыстық әдебиеттің тарихында өзіміздің кішкентай шаңырағымыз бар, Құдайға тәубе. Филиалдың аяқ алысы қалай болып жатыр? Сол туралы айтып берсеңіз көрермендерге. Филиал жұмысы өткен жылдың сәуірінде басталған болатын, бірақ оның алдында жаңа өзіңіз айтқандай, оның бұрын орны болмағандықтан біраз жаңа құжат мәселесінде, басқа да шаруаларда көп нәрсені реттеуге тура келді. Алайда орны, филиалдың орны болмаса да, мұндағы ақын жазушылардың қалыптасқан өзінің дәстүрлі ортасы бар. Ол ортада өзіңіз сол тіл басқармасында жүрген кезде іс-шаралар ұйымдастырып тұрдыңыз. Былайша айтқанда филиалдың бейресми жұмысын, филиал басшысының бейресми жұмысын сіз атқардыңыз десек те болады. Сондықтан қалыптасқан орта, қалыптасқан жер, оның үстіне басқа Қазақстанның басқа өңірлеріне қарағанда жалпы Жетісудағы әдеби орта бір өзінің қарапайымдылығымен және бір тазалығымен ерекшеленетінін байқадым. Сондықтан жұмыс істеу аса бір қиын болған жоқ. Енді Жетісудың аты Жетісу, жерінің аты Жетісу. Онда тұрған енді табиғаты қандай көрікті болса, адамдар да сондай көркем болуға тиісті мен ойлаймын. Жалпы елде тұрған қаламгерлер әртүрлі мамандық иелері. Өзіңіз білесіз, оның ішінде мал маманы да бар, оның ішінде мұғалім де бар, оның ішінде дәрігер де бар. Мысалы дәрігердің биыл былтыр бір жинағы шығып осы облыста тұсаукесеріне қатысқаным бар еді, Мырзахмет деп аталатын дәрігердің. Сол сияқты осылардың басын қосқанда оларға әдеби көмек қалай көрсетесіздер? Семинарлар арқылы ма, шығармашылықтар арқылы ма, кездесулер арқылы ма, қандай негізгі жұмыс істеу әдістеріңіз қандай болмақшы? Филиалдың мына біз Қазақстан жазушылар одағының өзіңіз білесіз жарғысы өзгерді. Өзге қаул жағы положение дейміз ғой, соған сәйкес филиалдың өзінің бір жеке шоты жоқ. Сондықтан біз негізінен осындағы жағы идеология жөніндегі салаға және мына мәдениет басқармасына, тіл басқармасына арқа сүйей отырып жұмыс істеп отырмыз. Және сонда отырған барлық азаматтарға шын мәнінде жазушылардың атынан ерекше алғыс айтқым келеді, өйткені филиалға жаңағы өзіңіз айтқан кішкентай болса да өзіміздің ұямызды берді. Және мәдениет басқармасында отырмыз қазір. Оқырмандарға түсінікті болып айтып қояйық, сіз іздеген адам облыстық мәдениет және құжаттама басқармасынан табады ғой. Дәл солай, иә. Және біздің ақын жазушылардың жаңағы кештерін ұйымдастыруға, кітаптарын шығаруға жаңағы облыс әкімі тағайындайтын жыл сайынғы стипендияны үлестіруге деген сияқты сондай көптеген мүмкіндіктерге жол ашып беріп отыр бізге шын мәнінде. Кітап шығаруды айтып қалдыңыз, сіздің де саңырауқұлақтай қаптаған деген бір теңге болушы еді баяғыда. Қазір не көп кітап көп. Қаржысы бардың, қалтасы бардың бәрі кітап шығаратын болып кетті шынын айтқанда. Оның көркемі қайсы, оның шөбі қайсы, шаламы қайсы, оның ажырауын ажыратамай қалдық. Сондықтан мынау жазушылар одағының филиалының жанынан шағын болса да бір көркемдік кеңес пе, 5-6 адамның қосылған шығармашылық топ құрыла ма, жоқ па? Ол филиалдың жанынан құруға болады, ағалар алқасы деген сияқты. Ол тәжірибе жазушылар одағының өзінде де бар, бірақ оған қаншалықты мұқтаждық бар екенін білмеймін. Өйткені жаңағы идеология саласында сол бағыт бойынша кәдімгі көркемдік кеңес секілді комиссия жұмыс істеп тұр. Ол комиссияда өзіңіз де мүше боларсыз мысалы. Сондықтан сол комиссияның қарауынан өтеді барлық кітап, барлық авторлар. Мен айтып отырмын мынандай жағдай.
Бізге келеді, осы бір азаматтар танымайтын, келеді, сүрленген кітабына кетті, пікір жазып берді. Пікір жазып берді. Біз пікір жазбасын ренжейді. Елден келеді, о жақтан. Сондайды сіздер алдымен өздерің сұрыптаудың өткізсеңіздер. Сосын бар пікірге берсеңіздер. Міне осындай адамлар біздің сұрыптауымыздан өтті. Сосын мынандай пікір жазып берсеңіздер деген ұғым, ой менікі. Алдымен сізден қаралса, сосын бар пікір берсек, жақсы болар еді деген. Иә, олай да жасауға болады, ол жақсы. Бірақ көп ақын жазушылар енді өзі былай жеке әрекет етеді ғой. Олар мысалы жеке таныстықпен, жеке сыйластықпен, жеке көңіл жықпастықпен дегендей. Егер жазушылардың барлығы келіп жатқан жағы тырнақшаның ішінде жазармандар көп болса, мысалы соларға нұсқауды жазушылардың өзі беретін болса, яғни сіз әуелі филиалдан өтіңіз, филиалға барыңыз, одан кейін бізге келіңіз десе, онда солай жұмыс істеуге болады. Осы тұжырымға тоқайласақ қайтеді бүгінгі сұхбатымызда. Тіпті жақсы, олай болса біз кітаптардың жаңағы шығармалардың табиғатына қарап отырып, ол қай жазушының былайша оң жамбасына келетінін білетін едік те, сол жазушыларға ғана лайықтап жаңағы бөліп беретін едік. Мысалы осыған пікірді сіз берсеңіз деп. Дұрыс айтасыз. Оны ол маман кәсіби. Иә, өйткені кейде мысалы балалар жазушысына романист пікір жазып береді, романистке кейде ақын пікір жазып береді. Енді бұл шын мәнінде келмейтін, табиғаты мүлде бөлек жанрлар ғой. Осыған келсек, бір бәтуағын бүгін сұхбатымыздың бір кеткен жетістігін бір деп қабылдайық осыны. Жақсы. Енді филиал. Сіз енді филиалда штат жоқ енді, мен біліп тұрмын. Жауыз өзіңіз жауға шауып жатырсыз қазір. Бірақ сол филиалдың жанынан әдеби бірлестіктер, немесе серіктестіктер, немесе тағы басқа формасы бар, осында құрлама осыға көмектесетін жастардың бөлек, тағы прозашылар мысалы бөлек. Ақындар бөлек пе, драматургтер бөлек пе, сондай сын ба, бір шоғырланған немесе екшеу қосу жанрын, сондай бірлестіктер бола ма сіздердің жанында? Бізде жанымыздан құруға болады, бірақ бізде енді Алматы облысында тұратын ақын жазушылардың ішінде жаңағы... Бұрыннан қалыптасқан бірлестіктер бар ғой? Бірлестіктер бар, оның үстіне мысалы бізде драматургия бойынша бір ғана кісі бар. Егенбердиева Лидия апамыз, иә. Немесе жағы балалар әдебиеті бойынша тағы бір екі ғана кісі бар, сондықтан оларды жеке кеңес құру мүмкіндік жоқ одақтағыдай. Бірақ жаңағындай ағалар алқасын құруға болады, жастар кеңесін. Мысалы қазір Мизам деген клуб бар, жас әдебиетшілер клубы. Сол клуб біздің филиалдың жанынан құрылмаса да филиалмен бірлесе жұмыс істеп отыр қазір. Өте жақсы екен. Содан кейін бізде тағы бір жүгенсіздеу бара жатқан нәрсе мына мерейтойларды өткізу. Бізде мерейтойларды әдетте біз дастархан басында өткізіп үйрендік, шын айту керек. Сол мерейтойлар керісінше елді өткізсе, оның кішкене көкжиегін кеңейтсек мысалы. Деген ой бар. Бұл жөнінде қандай ойларыңыз бар мерейтойларды тойлау жөнінде? Мерейтойлар тойлау жөнінде филиал тек қана бір басқармамен емес, бірнеше басқармалармен жұмыс істеу керек секілді. Жаңағы білім басқармасымен де, жастармен де, басқа да басқа басқармалармен жұмыс істеген жағдайда біз сол туған ауылындағы мектептерде кездесуін, туған еліндегі тіпті жайлаудағы кездесуін, тіпті киіз үйді тігіп тастап, мысалы солайды өткізуге болады, бірақ барлығы айналып келгенде бір нәрсе сол қаржыға кетіреледі. Кезінде Серік Әбікенұлы облысты басқарған кезде біз топ-топ болып ауылдарға шығатынбыз, шағын автобусқа отырамыз. Бұл бір жағы өзіміздің арамызда пікірлесуімізге, өзіміздің арамызда не істеп жатырмыз, қайда бар жатырмыз, не жазып жүрміз деген әңгіме бірімізді біріміз сағынып көрісетінбіз. Екіншіден елге барғаннан кейін бір топ қаламгерді, бір қаламгерді бақытына ие болмайды көру бақытына, бір топ қаламгерді бірақ көреді ғой. Оның ішінде кезінде енді серкелеріміз көп, Еркін Біртановтан бастап, мына жақта Есенқұлымыз бар, Надежда Лушниковамыз бір басқа тілде жазатын, Берді Аманкүлді, Әли Сықабай, мына жақта Тұрсын Әбдуәли сияқты, Әбен Дәуренбеков сияқты үлкен адамдарымыз болды ғой кезінде. Қазір де бар ғой, тәубе. Осы кісілердің басын біріктіріп, осы дәстүрді қайтадан тірілтуге болмас па екен? Менің ойымша бұның ешқандай қиындығы жоқ. Дәл осы дәстүрді қазір жаңағы туған жерге туыңды тік деп жатырмыз. Ұлы даланың жеті қыры соның ретінде бір Жетісудың жеті қыры деген секілді қылып, әр ақын жазушысына өзінің туған еліне бармаса да барлық ақын жазушының басын қосып жаңағы облысымыздың сол ең бір көрнекті жерлеріне алып барып, оның есесінен менің ойымша облысты ұтады. Себебі ол ақын енді әр адам барған жеріне бір нәрсе алып байтады ғой, ақын барған жерінен жаңағы аңызбен жырды жинақ байтады, ел ішіндегі әңгімені жинақ байтады. Сол әсерден сол өңірдің
жаңағы табиғатына тұлғаларына арнап жырлар жазады дегендей сондықтан ол өңірлер де байып қалатын еді. Бұл жұмысты менің ойымша сол аудандардың мәдениет саласы мен не болмаса сол аудандардың идеологияға жауапты азаматтарымен бірлесе отырып жүзеге асыруға болады. Алдағы уақытта мүмкін жасармыз осыны. Филиалдың атынан бір Жетісу әдебиет деп портал ашып арнайы. Яғни біз өзіміз ашсақ алтын қор болатындай. Алтын қор болатындай келешекте содан сүзіп ала беретіндей маржанды. Оның ішінде мүмкін балаң жырлар да болуы мүмкін, балаң табиғат болуы мүмкін. Кейін тіпті ұлы тұлғалар шығарғасы өзінің алғаш ретінде өзінің мысалы газетке журналға шығу қиындау болғанда алғаш рет порталға шығарып жатуы мүмкін. Осыны ашуға мүмкіндік бар ма? Мүмкіндік бар. Енді мен алға озып сөз оған қаржы керек болды. Алға озып сөз айтпайыншы менде. Бірақ дәл осы жоба алдағы бір 2-3 айдың көлемінде жүзеге асады. Енді сіздің шығармашылығыңызға қосайық жеке дара. Ерлан Жүніс десе, батыста таниды, солтүстікте таниды, оңтүстікте таниды, барлық жақта белгілі адамсыз. Енді өзіңіздің творчестволық лабораторияңыз туралы айтып өтсеңіз, мынау жаңағы қаламгер жолға қайда келдіңіз, қайдан өстіңіз, кім әсер етті, алғашқы өлеңдеріңіз, жинағыңыз қашан жарық көрді, бүгін немен айналысып жатсың деген үлкен ауқымды кеңінен бір қозғап айтып беріңізші. Алғашқы жинақ дегеннен есіме түсіп отыр. Жаңағы қазір мәдениет басқармасы бар, осындағы жаңағы 20 жетісулық жас қаламгердің алғашқы жинағы, тұңғыш жинағы, яғни жарық көретін болды. Алғашқы кітабым Серік Әбікенұлы Үмбетов жаңағы облыс әкімі болып тұрған кезде 16 жасымда шықты. Жамбылда. Жамбылда шықты. Мен алғашқы өлеңдерім сол 14 жасымда Жамбылдың орталық газетінде шықты, бір бет болып. 7 кітап шықты, оның ішінде әртүрлі жанрда енді. Мынау алдыңызға кітап әкеп, сіз осыны кішкене жеке-жеке таныстырып өтсеңіз. Мынау Арман Шылтаңның бұлттары деген кітабым облыс әкімінің қолдауымен шықты. Осы Жетісуға келгелі жазған өлеңдер мұнда. Енді одан бері 2 жылдай өтіпті, 2 жылдың ішінде талай өлең жазып жатырмыз. Мынау Хауас деген кітабым. Енді мен 7 кітабым шықты, бірақ мына жерде қолымда қалған 3-ші ғана екен. Хауас студенттерге сүйкімі бар кітап болды енді. Қалта кітап шықты. Тұманбай көкеміздің жаңағы студент дәптеріндей болмаса да даңқы. Бірақ әйтеуір өзінше бір қызық. Сосын мына шетелде қазір шығында тек осындай кітаптар шығады, қалта кітаптар. Қалта кітаптар. Самолеттің ішінде ыңғайлы, автобус ішінде ыңғайлы оқып отырғанға. Әйтпесе мынаның көлемі мынаумен бірдей. Мынау интеллекия деген бұл енді менің экспериментім болды. Енді бұл эксперимент қалай қабылданды, әлі де көп кісінің қолына жетпеді ме, бірақ әлі жабық күйінде тұр бұл кітап. Жарыққа шықса да жарыққа шықпаған кітап болып тұр. Біздің қолымызға тиген жоқ мысалы. Онда осыны сізге берейінші. Ой, рахмет. Өйткені жарыққа шықса да жарыққа шықпағандай болып тұр бұл кітап. Мұнда ерекше форматта енді. Енді тағы бір өзімнің енді ерекше қуанышы, өзіңіз білесіз, мақтаншақ қалыппызға бәріміз ақындар. Еңбекті айтқан жөн. Менің жаңағы өлеңдерім жаңағы республикадағы орта мектептердің жаңағы 6-шы сыныбының әдебиетіне және хрестоматиясына енді көрсетіп қойдым. Мынау оқулығы, анау хрестоматиясы. Мынау оқулығы, мынау хрестоматиясы. Осылай әдебиетке қосқан үлесіңіз көп бола берсін. Енді онсыз да сіздің атақ марапаттарыңыз жетеді. Бүгін енді оқырмандар біле жүрсін, мынау Шабыт фестивалінің бас жүлдесін алғансыз кезінде. Қазақ хандығының 55-50 жылдығына байланысты жаңағы бас бәйгені еншіледіңіз, поэма жазып, нараду деген. Енді басқа да, мысалы, мемлекеттік стипендия қанша мәрте алып жатырсыз, оны тәубе деу керек, оның бәріне бұл енді бір атан түйеге жүк болғандай атағыңыз бар, бірақ енді қарапайымсыз енді. Сол қарапайымдылығыңыздан жүрген боларсыз, әйтсе сіздің орныңызда басқа біреуге осындай бітсе, білмеймін, әгер нанды кеудесін лақтырып қалсаңыз, пісіп кетіп шыға келуі мүмкін. Әбекең деген ағамыз айтып жүр, сөйтіп баяғыда біздің жігіттердің кеудесін нан лақтырып жүрсе, пісіп шыға келеді деп. Сондай піспейтін азаматсыз. Дегенмен, қазір енді әдебиет тек республикамен шектелмейтін болғанын байқайсыз. Сіздің өлеңдеріңіз шетелге аударылды ма? Кітап болып шықты ма, немесе баспасөздің шетелін жарияланды ма? Жарияланды. Менің өлеңдерім қазір рухани жаңғыру бағдарламасы мен әлемнің 6 тіліне, бұның 6 тілі дейді ғой, жаңағы араб, қытай, орыс, француз, ағылшын деген секілді сол тілдердің барлығына аударылды өлеңдерім және сол елдерде шығып жатқан антологияларға енді барлығы. Және одан бөлек Испанияда бөлек антологияда шықты. Және тағы қайда шықты? Әзербайжанда шыққан жоқ. Әзербайжанда шықты, бір талай шығып жатты. Бірақ енді
сол тілдерді өзіміз білмегеннен кейін оны қандай деңгейде шығып жатқанын, қандай сапада. Сіздерге сонда мына кітаптар берген жоқ па? Беру керек қой бір-бір экземплярды. Жоқ, беріп тұр ғой, бірақ оны түсінбейсің ғой. Жоқ, дегенмен енді ескерткіш болып қала ма деген. Ескерткіш болып әрине қалады енді. Жалпы ол жерде ол жағыз Ерлан Жүністің табысы емес, оны былай деп ойлау керек. Түсінесіз бе, түсінбейсіз бе, шаруа жоқ. Ол ұлттың табысы, ол мемлекеттің табысы. Сіз шетелге аударылдыңыз ба? Біз мемлекеттің өкілісіз, мемлекетті таныстырасыз, соның өнерін, соның әдебиетін насихаттаушы адамсыз. Міне сонысымен құнды ол. Ол қазақ деген ел бар екен, қазақта әдебиет бар екен, оның Ерлан Жүніс деген ақыны бар екен, ол былай деп жазады екен. Біз өзіміз кеңес кезінде өзіңіз оқыдық қой, бәріміз жан-жақтың әдебиетшілерін түгел. Енді жалпы сіздерден тәуелсіздік тудырған толқынсыздар ғой, ереке. Сіздер еркінсіздер, баяғы біз сияқты емес. Ал енді өзіңіздің қатарластарыңыздан бүгінгі қатар шауып келе жатқан әдебиет аламанында кімдердің атын атай аласыз ақындардан? Бізде енді біздің буын жай өзіңіз айтқандай 2000 жылғы буын деп атайды. Әдебиетте қазір солай шартты түрде оқулықтарда солай аталып жүр. Сол буынның ішінде біз 40 шақты жас келдік негізі. Бір қатармен сол 40 шақты жастың қазір 30 шақтысы жүр әдебиетте. Соның ішінде атап айтар болсам, мысалы мен өзім үміт күтетін қатарластарым деп баяғы менің құрдастарым деген секілді қатарластарым деп прозада Мақсат Мәлік дейтін жігіт бар, Рамазанұлы, және Дархан Бейсенбек дейтін жігіт бар, осы өзіміздің неден Жаркенттен Мирас Мұхаш дейтін жігіт бар прозада, Қанат Әбілқайыр дейтін жігіт бар міне проза, және біздің ең қызығы біздің әуелде ақын болып бастаған жігіттеріміздің көбісі қазір прозаға кетіп жатыр. Соның ішінде прозада өте табысты болып жүрген жігіттерді айтуға болады. Мысалы Ырысбек Дәбей, оның жаңа әкелеріміз айтатын әңгіме секілді кітаптары бірнеше рет басылып оқырман сұранысына ие болып жатыр. Және Оларбек Нұрғалым деген жігітті, және солардың қатарында Ерғали Бахаш деген жігіттің прозаға кеткенін, енді бірақ өлеңге де қайта оралатын болар. Ал енді ақындардың ішінде ақындар прозаиктерге қарағанда ерте танылады, ерте көрінеді. Сондықтан бұл жерде бірнеше ақынның атын атауға болады. Мысалы мен өзім Ақперен Елгезек, қазір ол одақта қызметте жүр, Тоқтырәлі Таңжарық дейтін таңғажайып жақсы ақын бар, және Оларбек Дәлей дейтін өзі бір батыр жігіт, алып жігіт өзі, бірақ жаны сондай бір нәзік, сондай бір өзі бір көне дәуірдің көзінен көне дәуір көрініп тұрады дегенде сондай бір жақсы ақын. Сондықтан мен ойлаймын, енді Құдай кесірінен басқасына сақтасын, жігіттер енді өзім де бармын, егер бір адасып қалмасақ жол ортада, енді бір 10 жылда, бір 15 жылда біз бір өзіміздің бет-бейнемізді анық көрсететін монументалды тұғырлы шығармамызды бере бастайтын шығармыз. Қазақ әдебиетінің бір-бір уығына айналатын дейсің. Иә, болашақта енді. Мен жалпы бір тенденцияны байқадым, ереке. Мынау сіздің толқында әсіресе мынау қандас бауырларымыз ата жұртқа оралған көп. Көп. Бұлар келу арқылы біздің сөз байлығымызды байыта түсті. Оның үстінде олар басқа мемлекетті, басқа өмірді көрген азаматтар ғой. Мында келгеннен кейін біздің өмірімізге сын көзбен қарап, тосын көзбен қарап әдемі шығармалар, әдемі өлеңдер жазып жүрген сияқты. Сіз осыған қалай қарайсыз, осы тенденцияға? Дұрыс айтасыз. Мен осы бір мына ойлау жүйесіндегі ерекшелікті алып келді бұлар. Және мына поэтикалық түйсік дейміз ғой, ақындық сезінудегі ерекшеліктерді. Мысалы Қытайдан келген ақындар мына Қытайдың дәстүрлі поэзиясындағы мына таң дәуіріндегі поэзия, Дуфу, мына Либайдың замандағы поэзиядан бір солардың бір мына бір таң самалындай бір таңсық бір нәрселерді алып келді. Мына Монғолиядан келген жігіттер жаңағы енді Монғолияның ақындары шын мәнінде қазақ ақындарына қарағанда ерте танылып кеткен әлемге. Өйткені олар өз сыртқа көп шыға ма, ерте танылады ғой әйтеуір. Сондықтан сол жақтан келген ақындардың да жазушылардың да шығармаларында сондай бір мына бір далалық бір табиғатты байқауға болады. Мысалы біз қанша жерден біз далалық нәрсе бізде қалды, ұлы далада тұрмыз дегенмен бәрі біздің санада бір қалалық мына тәуелсіздік алғаннан кейін бүкіл ауыл аймақ қалаға ағылып көшті ғой. Енді сол қалаға көшкен жаңағы әкелердің ұлдары біздерміз, мысалы сол кездердегі. Сонда балаларымыз сол қалаға келдік, біз сол қаланың өмірін көрдік, тұрмысын көрдік. Сондықтан
біздің шығармаларымызда дегенмен дейтұрғанмен бәрібір қалалық психология, қалалық менталитет байқалатын сияқты. Енді мен ойлаймын, бірақ тамырға оралатын шығармыз негізі түптің түбінде. Өйткені жалпы ол жақсы ғой. Мысалы, бір гүлге су құйсаң, басқа бір қорегі бар су құюы мүмкін. Басқа сол гүлдің өзінің ашылуы, оның танылуы әдебиетте егер гүлге теңейтін болса, бұл өзі бір керемет дүние ғой. Солай. Сондықтан енді атақонысқа ағайындарымыз келе берсін. Әдебиетіміз көгере берсін деп тілек айтқымыз келеді. Енді біздің енді ереке өзіміздің бағдарламаға оралайық. Мына ұлт пен рух деп аталады. Енді рухты толтыратын дүние ол әдебиет. Оны өзіңіз білесіз. Ол жазушылар, ол көркем ойлы адамдар. Сөзіңіз білесіз. Мына сізше қалай біздің қазақ жазушылары бүгінгі күннің өресінен қарағанда рухқа толық қызмет етіп жүр ме? Жоқ әлде әлі де болса кеңестік дәуірдің шекпенін тастай алмай жүр ме? Шаханов айтпақшы. Осыған қалай қарайсыз? Өте күрделі сұрақ енді кішкене. Иә, ауырлау. Иә, ауырлау болып тұр. Бірақ дегенмен мен бір оқиғаны айтқым келеді. Мына енді Петропавл дейміз ғой қазір, Қызылжар дейміз. Сол қалаға мен қасымда бір ақын жігіт бар, екеуміз бардық. Осыдан бір 5-6 жыл мекен бұрын. Қалаға барғанда кәдімгі көңіліміз біртүрлі бір құласып қалғандай сезім болды. Өйткені бір мына біз енді оңтүстіктің адамдары осы өңірде таза қазақ ортаға, қазақы мінез құлыққа үйреніп қалғанбыз. Ана жақта бір одырая қараған бір өзгеше бір нәрсені көрген кезде құлазып біртүрлі болып орталық алаңнан қайтып жаңағы айналамыздың бәрі басқа тілдегі сөздері нелер сол айналып қонақ үйге келіп телерінен ауыстырып жатсақ Мұхтар Мағауин туралы бір 45 минуттық бір хабарды беріп жатыр екен. Сол жаңағы ана хабарды көріп алып, ана бүкіл жаңағы бес ғасыр жырлайдыны Мағауин құрастырғандағы немесе өзінің бүкіл ана шығармаларындағы рух бар ғой, сол 45 минутта сол берілді. Содан екеуміз қайта шығып кетіп, қайта орталық алаңға бардық. Алаңға барып жаңағы екеуміз алшағаны балпаң бас, балпаң балпаң кім баспас, басарға балтыр шыдамас дегендей. Бірақ соның өзі бізді кәдімгідей өзгертті. Демек, бұл біздің ақын жазушыларда енді мүмкін сол еңбектердің көбісі кеңес дәуірінде жасалған шығар мүмкін. Бәрібір рух таратып тұр дейсіз. Қай дәуірде жасалса да. Рух таратып тұр. Сәуле беріп тұр ғой. Сәуле беріп тұр. Сондықтан мен ойлаймын енді рух жалпы халық қайда өмір сүреді дегенде халық сөзде өмір сүреді. Біз сөз халықта өмір сүреді деп ойлаймыз ғой. Сөз халықтан туады, халықта сақталады деп ашын мәнінде негізі халықтың өзі сөзде өмір сүреді екен. Сол сөз халықты ғасырдан ғасырға, жылдардан жылдарға алып келіп, кейде өзгертіп, кейде құбылтып, кейде жаңартып, кейде ескертіп отыратын да сол сөз секілді. Сондықтан рухтың бәрі осы сөзде. Сөз кие ғой. Енді бүгін студиямызға ақын келгеннен кейін, белгілі ақын келгеннен кейін бір өлең сұрамаса ол болмас. Мына жұртқа бір өлеңіңізді оқып берсеңіз, жатсаңыз тіпті жақсы. Мен бе келген 30-ға, сен бе келген үмітім. Бір жұлдызға жоғары көз қадауым мен күнітін кірпігімді қақпастан кішкен тайдай шоқ басқан көзден жасым боталап. Мен бе келген 30-ға, сен бе келген махаббат. Бармағаным барғаным, мен бір ұзақ жолдамын. Жамандыққа зорғамын, жақсылыққа жорғамын. Ең бір жарық жұлдызым, жаным сүйген ардағым, мен бе келген 30-ға, сен бе келген арманым. Жаңғырығы жан жырым, іштегі бір жарылыс. Менің іңкәр тақтырым жасыл қанат сары құс. Жер бетінде шарқ ұрып күн сәулесі секілді. Мен бе келген 30-ға, сен бе келген сағыныш. Бір бақытқа сенемін, ұлы уақытқа сенемін. Қырға шыққан қазақтай қарауытып келемін. Жалғыздықтан жабығып жан ауыртып келемін. Болашақты сағынып алабұртқан жүрегім. Мен бе келген 30-ға, сен бе келген өлеңім. Тамаша екен. Бір өлең жолдарыңыз ойыма оралып тұр. Сіздің Алматыға барсам мені Ерлан Жүніс қарсы алады, көздерінен білінеді қажығаны, шаршағаны деген өлең жолдарыңыз бар еді кезінде жазған. Ол енді тіршілігі қым қуыт Алматы ғой. Енді қазір сіз енді Талдырғандасыз, жер жаннат Жетісудасыз. Енді Талдырғанға барсам Ерлан Жүніс қарсы алады, жырыңды оқып тамсанады, білінбейді көзінен шаршағаны деп жүрейік. Филиалдың жұмысы жемісті болсын. Өзіңнің шығармашылығың әрқашан қуаттылықтан айырмасын, қаламың қолынан түспесін, отбасың ошаққасың аман болсын бауырым. Рахмет. Рахмет. Құрметті көрермен, бізбен бірге болған ақын, дарын жастар сыйлығының лауреаты
Қазақстан жашылары да Алматы облыстық филиалының директоры Ерлан Жүніс. Өмірдің осындай бір тамаша сәтінде аман есен жүздесейік теледидар бетінде. Ұлтымыз рухты, рухымыз мықты болсын ағайын.